Қайырымдылық айлығы аясында 19 қазан күні Ақсай спорт кешенінде зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі жандардың спортпен шұғылдануы үшін спорт объектілері және жабдықтарына тегін баруды ұйымдастыру мақсатында түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Бұл шара Бөрлі ауданының дене шынықтыру және спорт бөлімі, Ақсай мәдени бұқаралық ұлттық ат спорт кешені және Жас қанат жастар қоғамдық бірлестігінің бірлесуімен ұйымдастырылды. Біздің белсенді ұзақ өмір сүру орталығы қызмет алушылары жаңағыдай осы орта Ақсай спорт кешенімен танысып, жаңағыдай осы алдыңғы айдан бастап, қараша айынан бастап белсенді ұзақ өмір сүру қызмет алушылар осы орталыққа аптасына бір рет бассейнге түсіп, спорт өз денсаулықтарын шыңдайын деп жатыр. Осыған орай жаңағыдай танысып, кеңестер алып, осы мамандардан жаңағыдай стол теннисі, шахмат, шашкы секілді ойындар ойнап, өздерінің уақыттарын осы бір күндік, осы күнде осы орталықта бөліп жатыр. Аталған мекемелердің қызмет алушылары алдағы уақытта спорт кешеніндегі фитнес залы мен бассейнге дүйсенбі және сенбі күндері келетін болады. Мақсатымыз үлкен кісілерді, мүмкіндігі шектеулі жандар арасындағы адамдарды спортқа жаппай тарту, қызығушылығын таныту, әрдайым спортпен айналысуға мақсатымыз сондай. Шараға белсенді ұзақ өмір сүру орталығының зейнеткерлері мен мүмкіндігі шектеулі жандар, қарттар үйінің тұрғындары қатысты. Бұл жаққа келуіміз мына денсаулықты кішкене жақсарту үшін келеміз біздер. Енді осы арада туып өстік, осы жерде жұмыс жасадық, енді жасымыз 85-ке келді. Белсенді өмір сүру орталығына келгеніне бір жыл болған Қалдыгүл апамыз бассейнге баруды армандап жүр едік дейді. Орталықтың атқарып жатқан жұмысына ризашылығын ұйымдастырушы мамандарға алғысын білдірді. Мінекей бүгін біздің сол арманымыз орындалып жатыр. Я танысып жатырмыз. Я өте қуаныштымыз осындай орталыққа келетінімізге. Ол суда жүзу деген денсаулыққа өте пайдалы. Үстіміздегі барлық жаман нәрселерден құтыламыз деген, әрі біздер деген денсаулық жаңағы өзіміздің орталықта күнделікті фитнеспен зейнемет етеміз. Біз бүгін мінекей жаңағы ойда жоқта шашкіде жарысқа қатысып бірінші орын алып жатырмын. Өзім сондай белсенді нелерге қатысқанды жақсы көремін. Ұйымдастырылған шараға қатысушылар дән риза. Анаргүл Күшірбаева, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.